Брент маркалы мұнайдың бағасы бареліне 30 доллардан тағы төмендеп, азиялық биржалардың индекстері күрт түсіп кетті. Бұл туралы Bloomberg агенттігі хабарлайды. Қытайдың негізгі биржалық көрсеткіштері бүгінгі сауда-саттық қорытындысы бойынша 6% жоғалтып, соңғы 13 айдағы ең төменгі бағамды көрсетті. Қытайдан кейін Европалық жетекші қор биржа индекстері де 1,3 пен 1,6% аралығында кеміген. Сарапшылардың айтуынша, Европада ішкі макроэкономикалық жаңа халықтардың шоқтығынан мұнай нарығы инвесторлардың көңіл күйіне кері әсер ететін факторлардың біріне айналуы мүмкін.